Nömeri 10-cı ders taqırıbı fayldardın jadıda binelenuü. Josparı 1-ci fayldardı binelew, 2-ci fayldı körsetu obyektleri, 3-ci fayldı üderistin adrestik kengestiginde körsetu. Fayldardı binelew. Üyündilerge bölüngen dinamikalıq jad swap файлына физикалык түрде орналастырылуы керек. Физикалык жад пен swap файлы арасындагы парақтардың қозғалысын басқару, сондай-ақ swap файлын виртуалды адрестік кеңістікке бейнелеу жадты басқаруға жауапты операциялық жүйе құралдарымен жүзеге асырылады. Үдеріс орындалғаннан кейін осы файлдағы физикалық кеңістік босатылады. Swap файлын бейнелеуді қамтамасыз ететін бірдей Windows функциялары қарапайым файлдарды бейнелеуге мүмкіндік береді. Файлдарды бейнелеу келесі артықшылықтарды ұсынады. Тікелей файлды енгізу шығару, оқу және жазу операцияларын орындаудың қажеті жоқ. Жадта жасалған деректер құрылымдары сол немесе басқа бағдарламалар кейінірек пайдалану үшін файлда сақталады. Жадта файлдармен жұмыс істеуге бағытталған ыңғайлы және тиімді алгоритмдерді қолдануға болады. Сұрыптау, іздеу ағаштары, жолдарды өңдеу және тағы басқалар. Бұл файлдарда сақталған деректерді тіпті файл өлшемдері физикалық жадтың қол жетімді көлемінен едәуір асып кеткен жағдайда да өңдеуге мүмкіндік береді. Файлдардың үлкен мөлшерімен бет алмасуды ұйымдастырудың ерекшеліктері өнімділікке айтарлықтай әсер етуі мүмкін. Кейбір жағдайларда файлдарды өңдеу тиімділігі айтарлықтай артады. Буферлерді басқару және олардағы файл деректерін басқару қажеттілігі жоғалады. Барлық осы ауыр жұмысты операциялық жүйе орындайды және оны өте тиімді және сенімді етеді. Жадыны бірнеше параллелді үдерістермен бөлу мүмкіндігі қамтамасыз етіледі. Олардың виртуалды адрестік кеңістігіне бірдей қарапайым файлды немесе swap файлын бейнелеу арқылы бірнеше үдерістермен жадты бөлу swap файлының бейнелеу объектісін қолданудың негізгі себептерінің бірі болып табылады. Swap файлының артық кеңістігін жұмсаудың қажеті жоқ. Операциялық жүйенің динамикалық құрастыру кітапханаларды жүзеге асыру үшін, сондай-ақ орындалу файлдарын жүктеу үшін жады бейнелеуін қолданады. Файлды көрсету объектілері. Алдымен ашық файл үшін дескрипторы бар файлды бейнелеу объектісін жасау керек. Содан кейін осы файлды немесе оның бір бөлігін үдерістің виртуалды адрестік кеңістігіне көрсету керек. Grade File Mapping функциясы бейнелеу объектісін жасайды. Бейнелеу объектілеріне осы үдеріспен бірге жадты бөлетін басқа үдерістер оларға жүгіне алатын атаулар беруге болады. Сонымен қатар файлдардың бейнелеу объектілерінде өлшем параметрлері және қорғаныс атрибуттары бар. Бейнелеу объектісін жасау функциясының синтаксисі мына жерде келтірілген. Қайтарылатын мән сәтті орындалған жағдайда файлды көрсету объектісінің дескрипторы, әйтпесе 0. Параметрлері: H файл dvprotect параметрінде көрсетілген қорғау жалаушалары мен үйлесімді қорғау атрибуттары бар ашық файл дескрипторы. LP Security Attributes бейнелеу объектісін қорғау атрибуттарын көрсетуге мүмкіндік береді. dvprotect төменде келтірілген жалаушаларды қолдана отырып, файлды көрсету кезінде оған қол жеткізу мүмкіндігін анықтайды. Аталған жалаушалардан басқа арнайы мақсаттағы қосымша жалаушалар қарастырылған. Сонымен сек image жалаушасы бейнелеу нысаны жасалатын ашық файлдың орындалатын жүктеу модулі екенін көрсетеді. Page read only көрсетілген бейнелеу аймағындағы беттер тек оқу үшін
kol jetimdi. Bağdarlama olarga jazudu nemese iske kosudu jüzege asıra almaydı. H-file, deskriptörü bar file, generic read katnau kukuklarımın aşık bolu tiz. Page read write. Eğer H-file, deskriptörü bar file, generic read және generic write katnau kukuklarımın aşık bolsa, obyektiye tol kol jetkizudu kamtamasız etedi. Page write copy. Файлдың бейнелеуі өзгерген кезде оның жеке көшірмесі берілген үдер үшін бастапқы файлға емес swap файлына жазылады. Жеткіштер бұл жалаушаны ортақ кодта үзіліс нүктелерін орнату үшін қолдана алады. Dv maximum size high және dv maximum size low сәйкесінше файлды көрсету объектісінің максималды өлшемінің ең үлкен және кіші 32 биттік бөліктері. Егер осы екі параметрде 0 болса, файлдың ағымдағы өлшемі қолданылады. Swap файлымен жұмыс істеген жағдайда өлшемді көрсету міндетті болып табылады. Егер файл кейіннен ұлғаюы мүмкін деп болжанса, оның болжамды соңғы өлшемін көрсетіңіз. Қажет болса, бұл өлшем файл үшін бірден орнатылады. Көрсету объектісі өсе алмайды. LP map name объектіні бөлу үшін басқа үдерістер қолдана алатын бейнелеу объектісінің атауы бар жолға көрсеткіш. Объект атауы регистрға сезімтал. Егер жад бөлінбесе, осы параметр үшін 0 мәнін пайдаланады. Қателіктердің пайда болуы 0 мәнінің функциясымен қайтаруды көрсетеді. Файлды көрсету объектісінің дескрипторын бар дисплей объектісінің атын көрсету арқылы алуға болады. Бұл атау Great File Mapping функциясын қолдана отырып, ашылатын бейнелеу объектісінің жасау кезінде көрсетілгенге сәйкес келуі керек. Екі үдеріс файл бейнелеуін бөлу арқылы жатты бөле алады. Open File Mapping функциясы бейнелеу объектісін ашады. Егер көрсетілген аты бар бейнелеу объектісі болмаса, оны ашу әрекеті сәтсіз болады. Бұл функцияның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Қайтарылатын мән сәтті орындалған жағдайда файлды көрсету объектісінің дескрипторы, әйтпесе 0. Dv desired access параметрі Great File Mapping функциясындағы dv protect параметрімен бірдей жалаушалар жиынтығын пайдаланады. LP map name көрсеткіші Great File Mapping функциясын шақырған кезде берілген жолға сәйкес келетін жолды көрсетуі керек. Clause handle функциясы бейнелеу объектілерінің дескрипторларын жабу үшін қолданылады. Файлды үдерістің адрестік кеңістігінде көрсету. Келесі қадам виртуалды адрестік кеңістігін бөлу және бейнелеу объектісін қолдана отырып файлды онда бейнелеу. Ол үшін map view of file функциясы қолданылады. Бағдарламаушының көзқарасы бойынша жадты бөлудің бұл процесі heap alloc функциясын қарастыру кезінде талқыланғанға ұқсас. Дегенмен бұл үлкен блоктар мен жұмыс жасау арқылы әлде қайда дөрекі істелінеді. Осы үлестірудің нәтижесінде көрсеткіш таратылған блокқа немесе файл көрінісіне қайтарылады. Айырмашылық мынада. Бұл таратылған блок swap файлының емес, пайдаланушы файлының көрінісі болып табылады. Файлдың бейнелеу объектісін heap alloc функциясын қолданған кезде үйіндімен бірдей рөл атқарады. Бұл функцияның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Қайтару мәні сәтті орындалған жағдайда блоктың бастапқы адресі, файл көрінісі, әйтпесе 0. Параметрлері hmap object, great file mapping немесе open file mapping функциясымен қайтарылған файлды көрсету объектісінің дескрипторы. Dv access бұл параметр бейнелеу объектісіне рұқсат етілген қатынау түрлерімен үйлесімді болуы керек. Мүмкін болатын үш жалауша бар. File map write, file map
read және file map all access. Соңғы жалауша бұл алдыңғы екі жалауша үшін немесе разрядты операцияны қолдану нәтижесі. Db offset high немесе db offset low сәйкесінше файлдағы көрсетілген бөлімнің басы жылжытудың үлкен және кіші 32 биттік бөліктері. Бұл бастапқы адрестің мәні 64 килобайт еселі болуы керек. Көрсетілген бөліктің басталуы файлдың басталуымен сәйкес келуі үшін екі параметрде 0-ге тең берілуі керек. CBMAP байттағы көрсетілген файл бөлігінің өлшемі. Егер бұл параметрдің мәні 0-ге тең болса, онда map view of file функциясын шақырған кезде барлық файл көрсетіледі. Map view of file ex функциясы map view of file функциясына ұқсас, бірақ шақырылған кезде көрсетілген көрініс үшін бастапқы жад адресін көрсетуге мүмкіндік береді. Мысалы, бағдарламаның деректер кеңістігіндегі массивтің адресі осындай адрес ретінде көрсетілуі мүмкін. Windows жүйесінде егер талап етілген жад аймағы көрсету үшін пайдаланылса, бұл функция қатемен аяқталады. Үйіндіден бөлінген жад heap free функциясы арқылы босатылуы керек сияқты, енді қолданылмайтын файлдың көрінісінде болдырмау. Unmap view of file функциясы қажет. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Қорыта келе, бұл дәрісте файлдарды жадыда бейнелеу түсінігі және олардың артықшылықтары, бейнелеу объектісін жасайтын функциялар, яғни басқаша айтқанда файлдарды бейнелеуде қолданылатын API функциялары туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.